Барымыздар бауырлар, кеш жарық болсын. Сарыағаш рейтинг қызметі бойынша біз жұмысымызды жалғастырамыз. Қазіргі таңда мынау Сарыағашта Қазақстан KZ деген шипажай бар. Осы шипажайға айтылған пікірлерге келер болсақ, мына жерде Яндекс картада санаторий Казахстан KZ деп былай шығып тұр екен. Енді көрейік. Біз бұны сұрыптаған кезде ең жаңаларын, мынау пікірлердің ең жаңаларын ғана сұрыптаймыз. Өйткені 5 жыл бұрынғы, 6 жыл бұрынғы, 3 жыл, 4 жыл бұрынғы онша пікірлерге қарамаймыз. Өйткені одан бері сервистің дәрежесі өзгеріп кетуі мүмкін. Так, мына кісі жазыпты, Эльмира Игилманова депті. 8 желтоқсан отбасымызбен демалыста болған едік, емі бәрі ұнады, келесі жолы отбасымызбен тағы да барамыз депті. Так, онан кейін мына жерде әпке деген кісі, бұл кісі жазыпты, классный санаторий, жақсы рахмет, техперсонал, медперсонал, Диана Ботагөз, Ақмарал, Меруерт, Салиха, Бекзат бәріңе иіліп сәлем бердім депті. Рус Жан деген кісі 21 қарашада жазды. Мен қарапайым демалушымын, Атыраудан келіп осы жерге бір апта ем алып кетсем бе дегем. Және санаторий шипажай Қазақстан KZ-ге отбасымызбен келдік, жаман болған жоқ. Мынау медбикелері, мынау құрал жабдықтары, бассейні, хамамы, номерлері, тамағы жаман емес. Сосын ол жерде 3-ші тұрғын үй кешенін соққан, ал ем шаралар корпусы болса бұрынғы қап кетті. Олар айтуы мүмкін, сол 3-ші корпустың астында лечебный отдел, жаңағы емдейтін отделы бар ғой деп. Бірақ ол жерде керек нәрсенің бәрі жоқ дейді, яғни бәрі толық түгел емес. Онан кейін оған бару үшін, негізгі ем шараларға бару үшін көшеден өту керек дейді. Мынау процедурадан кейін денең бусанып тұрған кезде көшеден өтіп оған бару қалай деп ойлайсыздар дейді. Оларда қазір құмырсқа ұқсап илеу болып кетті, немесе құстың ұясы сияқты, немесе турасын айтқанда қора сияқты болып кетті дейді. Барлық жерде процедураларға жете алмайсың, айғай үйғай аталар мен апалар оларды өткізу керек. Сосын бір апа келеді де былай деп айтады дейді, мен өзімнің бөлеме, шөбереме, немереме орын алып қойғам дейді. Соның бөле, шөбере, немересі болғанша кем дегенде 40-45 минут күтіп отырасың дейді. Ал ешқандай нервтің құртпай жақсы ем алыңыз келсе дейді, онда Қазақстан KZ-ге жолдаманы алмай қойыңыз, басқа шипажайлар бар дейді. Мысалы Арман, Ақтілек, Көктерек және басқалар дейді. Қазір санаторийлер 50-ден астам деп айтып жатыр. Ал Қазақстан KZ-ге баруға кеңес бермеймін, көңіліңіз қалады. Былайша қарағанда бәрі жақсы сияқты, бірақ дені сау ем алмайсыз депті. Бұл Яндекс картада. Айбек Н деген кісі 3-ші қарашада жазыпты. Былай депті, мамамызды осыдан аз уақыт бұрын неге демалуға жіберіп едік. Өкінішке орай барлық біздің алған әсеріміз жаман болып шықты дейді. Шетінен айтатын болсам, бронь ай бұрын қойылып қойылған, ал келген кезде номер дайын болған жоқ. Бірақ жаңағы мамамыз шықпай тұрып мен сұрап, жаңағы номер дайындап қоюларын сұраған едім дейді. Так, номерлер лас және сасық дейді. Жиналмайды, неден төсеніштерін жумайды, олар кір және иісі шығып кеткен дейді. Былайша айтқанда номердің барлығы сондай дейді. Администратор Бекзат өзінің әлемнің патшасы санайды дейді. Клиенттермен жұмыс жасаудың не екенін білмейді дейді. Және мынандай бізде сезім қалыптасып жатыр, сол Бекзаттың есебінен демалуға келіп, сол тегін бізді ем алғызып жатқандай дөрекі және тәрбиесіз депті. Сосын 4-ші, мынау бөлме тазалайтын горничныйлары дөрекі және тәрбиесіз, нөмерге тақылдатпай кіріп кете береді. Директор ешқашанда орында жоқ. Бір арыз шағым айтайын десең, бірақ одан ешқандай пайда болмайды дейді. Жалпы айтқанда мынау демалушыларға деген көзқарасы, ілтипаты ақсап тұр дейді. Ал дәрігерлік персоналдар мынау құрал жабдықтармен жұмыс істеуді білмейді. Ваннадағы су өте ыстық, керек температура жасай алмайды дейді. Ал енді плюстарына келсем дейді, территориясы әдемі, ғимараты әдемі, асханасы бұлай жаман емес, тек қана екінші тағамдарын өзгертсе болды дейді. Жалпы алғанда ұпай 10-нан 1 ғана берем дейді. Жалпы ғимараты әдемі, ғимараттары жаңа құрал саймандары бар, бірақ қызметкерлері сауатсыз және адамды көңілін қалдырып, жаңа бәрі итеріп тұрады дейді.
көрініп тұрғандай басшылық осындай қарым қатынасты өзі қолдап тұратын сияқты, немесе бақылаусыз бәрін жаңа самотекқа жіберіп жүрген сияқты дейді. Жеке өзімізге айтатын болсақ, біз бұл шипажайға қайта келмейміз дейді. Енді 29 қазанда тағы бір екеу оқып жіберейін. Барлығы ұнады, асханасы тамаша, Лаура Сагимова деген кісі жазыпты. Тамағы жақсы, сервис пен персоналы жақсы дейді. Барлық процедуралар бар, тұз шахтасы тиімді дейді. Бас дәрігері дөрекі, көп сөйлей бермейді дейді. Анализді нашар алды, қанымыз ұйып қалды дейді. Тазалығы да орташа дейді. Дәліздері кір дейді. Нөмірде тазалау үшін арнайы сұрану керек дейді. Және сүлгіні де сұрамағаныңша бермейді дейді. Жаңа тазартып бермейді, жаңа тазасын бермейді дейді. Жалпы алғанда демалуға болады, суы жақсы, админдері адекватты түсінетіндей дейді. Бұл кісі жазыпты. Әсел Ердеген сервисі, бұл кісі 21 қазан 2025 жыл жазыпты. Сервисі нашар, ұнамады. Және мынау договор барған кезде келісім шартты мұқият оқуыңызды сұранамын дейді, оны қол қоймас бұрын дейді. Ресепшнде Бекзат өз жұмысына жауапкершілікпен қарамайды дейді. Шыңғысхан деген кісінікі шығып қалды. Емдеуі өте нашар, 4-тен 1-ақ жұлдыз. 4-тен 1 жұлдызға да татымайды дейді. Келмеңіздер, өкініп қайтасыздар депті. Бұл кісі 14 қазанда жазыпты. Асылхан Д деген кісі 22 қазанда жазыпты. Бәрі әдемі, тамағы жақсы, персоналы өте мейірімді, дәрігерлер профессионалдар, маған бәрі ұнады депті бұл кісі. Мына кісі де солай жақсы деп жазыпты. Енді мына кісі барлық жерде жағдай өзгеріп қалған, люкс нөмірде лас, өрмекшінің ұясы басып кеткен. Бір ретті гигиеналық тазалық заттары бермейді екен. Тек кіретін кезде ғана береді екен дейді. Жаңа орналасып жатқанда ресепшндағы персоналдары дөрекі дейді, тамағы өте дәмді дейді. Мына кісі жазыпты, тазалығы нашар, асханасы айнып кетті депті. Мына кісі 10 шілде 2025-те жазыпты. Мынау төсек комплектілері толық емес, тоңазытқыш бөлмеде жоқ, фен жоқ, үтік жоқ, шампунь мен сабын жоқ, бірақ таза депті. Енді бұл жерде қарап отырсақ, жалпы жан-жақтан нелер қосылыпты. Мына жерде де Google картаға қарайтын болсақ 4-те 1 деген баға берген екен. Бұл жерде ең жаңасын қойдық. Мына кісі Виктор Балашов деген кісі екен, 2 ай бұрын жазыпты. 9-18 қазан аралығында Қазақстан KZ шипажайында болдым. Алған әсерімен бөліскім келеді. Кемшіліктері: қабылдау және әкімшілік қызметкерлері өкінішке орай қонақтарды ерекше қарсы алмайды және мұқият емес. Электрондық есік құлыптары өте сәйкес келмейді. 2 орынды бөлмеге бір ғана кілт картасы беріледі. Бұл айтарлықтай қолайсыздықты тудырады. Бөлмелердің жай-күйі көп нәрсені қажет етеді. Олар нашар ұсталған, лас және әдетте өздерін жағымсыз сезінеді. Орысшадан аударып отыр, жалпы түсініп отқан шығарсыздар. Бас дәрігер Ташенов біліктілігінің төмендігін және келген қонақтарды сыйламауды көрсетеді. Тіпті кеңседе қан қысымын өлшейтін құрал сияқты қарапайым медициналық құрал жабдықтар да жоқ. Асханада қызметкерлер саны аз, соның салдарынан кешігулер мен жедел қызмет көрсетіледі дейді. Кемшіліктері: емдеу корпусында қызметкерлерді ерекше атап өткім келеді. Олар ынтамен жұмыс істейді. Әрбір келушілерге кәсіби және мейірімділікпен қарайды. Олардың арқасында емдеу оң әсер қалдырады дейді. Жалпы рейтинг 10-нан 3 қана дейді. Шипажай қызмет көрсету деңгейіне, бөлмелердің жағдайына, қызметкерлер құрамында ұйымдастыруға назар аудару керек депті. Ал енді мына соңғы бірінен оқып жібере салайық. 2 ай бұрын жазыпты, яғни тамыз айы 2025 жылы болдық дейді. Apple iPhone деген кісі, әкімшіліктің қызметі онша емес дейді. 1 апта бұрын нөмір брондағанбыз дейді. Біз барған кезде нөмір дайын болған жоқ дейді. Тиесілі ыңғайлы нөмерге жетеміз, табамыз дегенше дейді. 2 сағат бойы баланы көтеріп алып, соны әрлі-берлі жүрдік дейді. Бірден көңіл күйіміз түсіп кетті дейді.
бірінші нөмірге кіргенімізде ол жерде тіпті матрас та жоқ еді дейді. Басқа енді келмеспіз. Кеңес бермеймін. Ем шараларға 25 түрі деген, шын мәніне келгенде 5-еу ғана дейді. 10-нан 4 деген баға қоямын депті. Мінекей достар, біз сіздерге неғұрлым бейтарап ақпарат беруге тырысамыз. Өйткені жалпы жұмысымыздың өзі бейтарап бағалауға негізделеді. Амандық болсын, тағы хабардамыз.